Сириядағы соғыс 10 жылда 350 мыңнан астам адамның өмірін жұтты. Марқұмдардың 28 мыңға жуығы бала. Мұндай жан түршігерлік деректі Біріккен Ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі жоғарғы комиссары хабарлады. Қайрат та улы уағызға иланып, әлсіздерге тіс батырды. Оқ атып, халықтың берекесін қашырды. Кету себеп сериал болған. Балашаларды, әйелдерді қинап жатқан, бомбалап жатқандарын соны көргенде жүрекке батып, қатты сезімге беріліп кеттік та. Ең басында аппаратым сол не? Бұл бірінші айтып келеді, жай жерден әкеліп, тозақ турасын айтады, жәннат турасын айтып келген. Одан соң жихад турасын айтады. Иә, дүние үшін, Құдай үшін соғысу исламда қарастырылған, бірақ себеп салдарларын бұлар басқаша бұрмалап өздерін саяси, әлеуметтік басқа көздеріне жаңағы айналдырып алады. Үміт ұстанатын құндылықтарды өзіне бұра тарту. Және бұра тарту арқылы өздерінің діттеген негізгі мақсаттарына қарай пайдалану деп қарауға болады. Адамдардың өзінің адасқанын білмеу және өзінің адасқан жолын тура жол деп түсініп, және соған амал ету бұл өте қауіпті құбылыс. Әмір сымақтар жанкештілерді өздеріне мықтап байлайды. Ондай саясат тек мылтықтың күшімен жүзеге асады деп ойлау қате. Жеңіл өлімді уәде етіп, сол ойды умен жеңілдету адам арбаудың таптырмас амалы. Қайратқа да есірткін алмастыратын трамадолды тықпалапты. Бұл адам санасын мүгедек ететін ауыр препарат. Фильмдерден кіргізсек қояды дейді адамды. Екі күн бе, үш күн бе тұрады ілініп. Дәретінде сол жаққа сындырасың тұрған жерінде ілініп. Бұрын средневековый болды бар ғой, жарға қоятын темірге кісенге. Дәл сондай дейді. Сондай зомбистар істейтін жерлер болды. Сириядағы болған Даиш мәселесі мысалы 7 жыл бойы бүкіл әлемдік коалициялық күштер күресіп әзер дегенді бері қаратқан сияқты. Не деген сондай күшті топ, былай қарасаңыз мүлде күші жоқ олар. Олар пикаптарға мініп, қолдарында автоматтармен Аллаға Акбар деп шығады. Соғыс технологиялары арқылы оларды бір аптаның ішінде тасталған шығар олар. Ал бірақ 7 жыл не үшін күресті олар? Бұл жерде терроризмнің артында үлкен саяси мүдделер бар. Ол күң болған қыз, құл болған ұлды көрді. Бірақ алдыңғы шепте жүргісі келмейтінін ашық айта алмапты. Әмірге қарсы шыққандарды амният абақтыда азаптайтын дейді. Радикализация проблемасын діни жағынан зерттеген кезде 100% адамдардың осы 75-80% осы интернет желісі арқылы арбалғанын көріп отырмыз. Одан кейін таяу шығыстағы Сирия аймағындағы оқиғаларда мына Еуропа мемлекеттеріндегі институттардың зерттеуі нәтижесін қарайтын болсақ, 80% осы интернет желісі арқылы арбалып Сирияға кеткендер. Бұл жерде не бар? Бұл жерде әрине қауіптілік бар. Әкесімізге қатты сөйлеген кездеріміз болды, ата-анамызға қатты сөйлеген кездеріміз болды. Алла қаласа, Алла уақыт берсе қайтады. Қайрат қақтығыс аймағынан қашып тұтқынға түсті. Кейін елге экстрадицияланды. Қазір адамзатқа қарсы қылмыс жасаған үшін жазасын өтеуде. Ол теологтардың көмегімен соғыста жеңімпаз болмайтынын түсінгендей.